Әжеміз келін алыпты. Содан жағы артынша қыз ұзатыпты. Әу дегенде болған ғой енді. Сосын сұрапты, келініңіз қалай апа деп. Ой-ой, несін айтасың, келіннен құдай салды депті. Келін жақсы болып шықты. Таң азаңмен алтта тұрады. Біз тұрғанша тәтті қып, бауырсағын пістіріп, сүтін қайнатып, шайын демдеп дайындап тұрады. Содан бір тынбайды-ау, бір тынбайды депті. Бәріміз ұйықтатып барып, түннің бір жарымын ұйықтайды. Келіннен құдай салды енді. Шүкір деп отырмын депті. Жақсы болыпты, жақсы болыпты. Қызыңыз қалай енді барған жерінде? Қыз ұзаттыңыз ба? Ой, бұ депті. Барған жері дұрыс болмады депті. Ой, не болып қалды? Таң қалтыда тұрғызып алады екен. Содан құдай-ау тыным жоқ қара кешке дейін. Содан кеш батқан кезде елдің бәрін ұйықтатып барып ұйықтайды екен. Қызға обал болды, барған жерінде баға ашылмады деп ренжіп отыр. Біздің көбіміздің кейде проблемаға деген қарым-қатынасымыз осылай. Қазақтың бір сөзі бар. Басыңа байлық пен жақсылық кеп қағанда қиналып жүрген адам бар деп ойланбайсың дейді да. Ал басыңа қиындық кеп қаса, басқаларда бар ғой деп өмір шүкіршілік қылмайсың дейді. Эгоизм, стресс, депрессия деген нәрселер жан жағымызды жаулап тұруының да үлкен себебі сол. Бұрын біз бір-бірімізге сүйемел боп, бір ауылда той болса барлығымыз жабылып өткізіп жіберіп, бір үйде қаралы қаза болса соның қасында отырып, қашан көзі ұйқыға кеткенше қайғыртуға, қабартуға, ауыруға мүмкіншілік бермейтін едік. Өкінішке орай қазір баласының көлеңкесін аңсап, немересінің исін сағынып отқан қаншама ата-апалар бар. Депрессия менен әртүрлі рухани ауруларға біз қолдан шығынданып жатырмыз. Солардың көбісінің басында байлық та, дүние де бар.